Сәлем достар, сендермен бірге Мастер ФФ. Бүгін мен киви арқылы қалай дағды ету кереккен көрсетемін. Так, бастаймыз. Так, сәлем достар. Не, тағы да келдік. Бірінші киви кошелекқа кіреміз. Екінші платежи перевод деген басамыз. Все дегенді. Перевод между кошельками. Перевод на киви кошелек. Так, ашылсын. Жеге номерін жазамыз. Бізге 60 рубль керек. 60 рубль 304 теңге. Оплатить. Главный экран. 60 рубль. И достар, и осыдан кіресіздер, ссылка арқылы. Ссылкасы астында болады. Міне, Free Fire деген басасыздар. Міне, Facebook арқылы кіруге болады. Бұл карта ID игрока. Мен Facebook арқылы кіремін. Загрузка, давай. Міне, кірді. Міне, бека боранбай деп тұр. И мына жерде веб-манеймен төлеуге болады. Билайн Россия, Мегафон, МТС, Яндекс, банковская карта, Киви. Мен Киви арқылы төлеймін. Міне, алмаздар кіреді. Міне, 179 рубльға 310 қосу 249 алмаз болады. 59 алмазға басамыз. Міне, мына жерге email жазамыз. Почта. Давай. gmail.com. Перейти к оплате. Так. Оплатить. Как сообщение будет? Сообщение перевод. Давай. Так, достар, подписаться етеміз. И каналға осы видеоның астына комментарий жазамыз. Міне, төленді. Free Fire. Міне достар, мен Free Fire кіріп атым. Қазір көреміз, алмаз түсті ма, түскен жоқ па. Негізі бұл Free Fire'ның өзінің несі ғой? Магазины ғой? Администраторлар ашқан. Так, слушаем. Алмаз түсті көріп конкретно. Давай. Загрузканы жеп кірдім. Давай. Міне, 104 алмаз. Продолжай. События. Получите перевод. Нет, достар. Кивимен дағды етуге болады. Так, каналға подписывайтыңыздар, лайк басып кетіңіздер, комментарий жазып кетіңіздер.